Шымкент қаласында балаларға базарлық акциясы жалғасын тапты. Өткен жылы республикалық кітап фестивалінде бастау алған жоба аясында 100 отбасыға кітаптар мен жеміс-жидек себеті үлестірілді. Игі іс елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Акция 4 ауданның жағдайы төмен және көп балалар отбасыларына шапағатын тигізді. Миржан Асанов үйінің үлкені 12 жастағы бүлдіршін логикалық кітаптарды оққан ұнатады. Атанасы жұмыс барысымен үйінен жырақтағанда қосбірдей бауырына өзі қамқор болады екен. Кітап оқуға құштар бала Шымкент қаласы бойынша рухани жаңғыру кеңсесі мен салт-дәстүр орталығының бұл бастамасына дән риза. Мен өскенде бизнесмен болғым келеді. Себебі бизнесменнің өзінің жері, әрі бәрі өзінің жеке меншік болады. Ешкімге тәуелді болмаймын. Әрі ата-анамды өскенде Меккеге де апарғым келеді. Сол үшін ата-анам үшін мен өте көп жұмыс істейтін боламын. Апайларға айтарым, өте көп-көп рахмет. Бұл кітаптарды мен міндетті түрде оқитын боламын. Қайырымды іске бұл жолы Шымкент қаласының мәслихатының депутаттары, кәсіпкерлер, көп балалы аналар демеушілік көрсетті. Балаларға базарлықты үлестіруге еріктілер де атсалысты. Айта кететін жайт, жыл сайын 100 отбасы тізімі жаңарып отырады. Келер жылы аталмыш жоба арқылы өзге де отбасылар қуанышқа бөленеді. Бұл акцияны 2020 жылы бастаған болатын, естеріңізде болар, қалада республикалық деңгейде кітап фестивалі ұйымдастырылған еді біздің жаңағы ұйытқы болуымызбен жобалық кеңсенің. Сол кезде кітап фестиваліне, кітап көрмесіне келген әрбір келуші, әрбір былайша айтқанда кітапты сүйетін азамат біздің ашқан сандығымызға, балаларға базарлық деп аталған сол сандыққа көптеген кітаптарды сыйға тартқан. Бұл акцияның діттегені жастарды кітап оқуға баулу, оған қоса көркем әдебиетке деген қызығушылығын ояту. Алдағы уақытта балалар оқыған кітаптардың нәтижесін байқау арқылы танытатын болады. Ахмет Аманхан, Талғат Елеубеков, Бақыт Байларов, жаңалықтар.